Құрт туралы не білеміз? Құрт кептірілген сүт өнімі. Оның құрамында кальций, А, В, С дәрумендері, мыс, мырыш, күміс, темір, кремний, магний, кальций, алюминий микроэлементтері бар. Құрт ақуызға бай, құнарлы тағам. Бір құртпен 4 аурудан арылыңыз. Құрттың құрамында тұз болады, ал оның ауыз қуысы үшін пайдасы ұшан теңіз. Күнделікті 2-3 құрт жеп жүрген адамның ауыз қуысында ешқандай ауру болмайды. Тістері қатайып, ас қорытуы жақсарады, ағзасында кальций көбейеді. Егер баспамен ауырып қалған жағдайда, күніне 5-6 құрт жеңіз. Құртты жеу барысында сілекей көп бөлінеді. Сілекейдің құрамындағы лизоцим деген зат болады. Ол ауыз қуысындағы бактерияларды тазалайды. Ал құрттың құрамындағы тұз баспаны жеңілдетуге өз әсерін тигізеді. Әр құрттың арқасында ас қорытуы жақсарады. Құртты көп мөлшерде жесеңіз, қайта-қайта шөлдей бересіз. Ондай жағдайда кептірілген алмадан жасалған компот ішкен жөн. Осы компотты күнделікті ішіп жүру бүйректегі тас пен құмды түсіріп, несеп жолдарының жағдайын жақсартады. Міне құрметті оқырман, дәрі-дәрмек деген қол созым жерде. Баспа үшін бір қорап дәрі-дәрмек алып шығындалудың қажеті шамалы екеніне көз жеткіздіңіз бе? Ғылыми тілмен түсіндірсек, құрттың адам ағзасындағы керексіз майларды ыдырататын қасиеті бар. Адам қанының қою болуы немесе қандағы май мөлшерінің артып кетуі деген мәселе бар. Оны ыдырататын заттар әдетте қымызда, саумалда, ірімшіктің сарысуында және құртта болады, дейді Жәди Шәкенұлы.